осыдан 40 жыл, 45 жыл бұрын мен еркектерге көзқарас және әйелге сирек жолығатын бақ деген өлең жазған екен. Ол өлеңді ұрықсыздарға тиіседі. Сен өкейін жаңағы елдік ұлттық мүддеге тамыр жібере адамдарға жібере алмаған адамдарға тиіседі. Міне сол өлеңді мен Серікжан Біләшқа арнап жазыппын деген өтірік шығып жатыр. Ол кезде Серікжан Біләштің заты түгіл атын да білмейді ешкім. Ал қалай мен оған арнап жазамын? Бұл енді ұят мәселе ғой. Ал енді жуырда осыған байланысты маған толып жатқан былапыт сөздер айтылып жатыр. Жаңағы 100-ден астам адам сөйлеген әртүрлі деңгейдегі пікірлерін айтады. Соның барлығы мені жамандағанда төбе шашым тік тұрады. Мені қолдап қаншама адамдар бірнеше мың адам пікір білдіріпті, соларды мен қолдаймын. Барлығы барлығымыз да сол елдік ұлттық мінде шындық биігінде жолға берейік. Менің мынадай ұстаным бар: кім шындығын жоғалтып алса, ақ қараны қара деп айтудан қалса, яғни сөзі басқа ісі басқа болса, елдік ұлттық мүддеге тамыр жібере алмаса, пенделігі тек өзін емес қоғамында алдаса, ондай ақынның да ғалымның да саясаткердің де мазмұны даңқы далбаса. Сондықтан мен тілегім сол бәріміз барлықтарыңыз сол елдік ұлттық мүддеге шындық биігінен көрінуге мүмкіндік табыңдар. Алла тағалам бәрімізді сол биіктен көрінуге жазсын. Рахмет көке. Жалпы көке, сіздің еңбегіңізді бүткіл халық біледі ғой. Ана жерде сізді кейбір жаңағы тобырлар, жаңағы дамымай қалған зомбилар болмаса, былай негізгі халықтың бәрі сіздің сөзіңізді сөйлеп, сіздің еңбегіңізді бағалап отыр ана жерде. Енді бұл жерде біз көке, ол қайдағы бір оңбаған бір жалақор үшін сізден сұхбат алғымызда келмеп едік негізі. Тек мына халықтың кейбіреулері ағамыз өз аузымен жауап берсе, осы қаншалықты рас екен немесе өтірік екен деген соң келіп тұрмын сізге көке. Бәрі жақсы көке, жазылып кетіңіз, аман есен болыңыз көке. Мынандай арандатушылардың сөзіне аса қатты ренжімеңіз көке, халық сізді қолдайды көке мына жерде.